Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында өзі 2-ақ минутта дайын болатын коктейль дайындайтын боламын. Ол үшін бізге балмұздақ, жаңа піскен құлпынай және де сүт қажет болады. Бірінші құлпынайымызды салып, блендермен езіп аламыз. Егерде жаңа көрермен болсаңыздар, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Алдағы уақытта банка жабудың түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Құлпынайымыз толық езілгеннен соң үстіне балмұздағымызды салып, одан соң сүтті құйып, блендермен тағы да араластырамыз. Мен бұл жерде сүтті пісірмей, салқын күйінде қолданып жатырмын. Толық бір масса болғанша осылай жақсылап блендермен айландырамыз. Мінекей аз уақыт ішінде коктейліміз дайын болды. Өте аз уақыт ішінде дайын болады, ешқандай қоспасы жоқ. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Егерде қанты аз болса, қант салсаңыздар да болады. Егерде рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарийға пікірлерді жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі видеода көріскенше.